Кеше ғана әлеуметтік желілерде Ткачев 18 мекен жайына шақыртылған жедел жәрдем қызметкерлері қорғаныш құралдарынсыз болғаны туралы ақпарат тарады. Артынша бұл ақпарат желілерден ізім ғайып жоғалып кетті. Соған қарамастан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің соның ішінде Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мамандары жедел жәрдем станциясында тексеру жүргізді. Сол күні жедел жәрдеммен жеткізілген пациенттің дене қызуы жоғары болған. Белгілі болғандай, ол адамнан коронавирус анықталды. Әлеуметтік желіде тараған ақпарат бойынша облыстық әкімдіктің баспасөз қызметі жазбаша мәлімдеме жасап, медициналық қызметкерлердің барлық әрекеттер мен жабдықтары шақыру картасына, нұсқаулықтарға және пандемия жағдайындағы әрекеттер алгоритміне қатаң сәйкес болған дейді. Кви ошағына шақыртуға баратын бригада мамандары басқалардан бөлек тұрады. Олар бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес қорғаныш құралымен толық қамтамасыз етілген. Шақырудан келген соң залалсыздандырудан өткізіледі. Сол күні шақыртуға шыққан жедел жәрдем бригадасы сүзгі бетперде, бас киім, халат, қолғап, бахилалар мен көзілдірік пайдаланған. Осындай жеке қорғаныш құралдары кви табылған науқастан медицина қызметкерлерінің оқшаулануын қажет етпейді. Мы всем оснащены, у нас все есть. Біз барлығымен жабдықталғанбыз, бізде бәрі бар. Жеке қорғаныш құралдары да жеткілікті. Оттегі беретін аппарат, басқа да қондырғылар. Қысқасы, кез келген төтенше оқиға болсын, шақыртуға барған кезде қажетті жабдықтармен және қорғаныш құралдармен толық қамтамасыз етілгенбіз. Дегенмен науқаста кви анықталғаннан кейін қауіпті жою үшін шақырту қабылдаған барлық медицина қызметкерлерінен коронавирусқа сынама алынды және олар оқшауланды. Ал әлем желдегі жазбадан кейін Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мамандары жедел жәрдем станциясына тексеру жүргізді. Проектный офис Ертіс адалдық алаңы отреагировал на публикацию. Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесі әлеуметтік желіде тұрғындарды толғандырған жазбаға орай бірден әрекет етіп жедел жәрдем станциясына келдік. Алайда мына жердегі көріністерден кейін ақпараттың жалған екеніне көз жеткіздік. Оны осындағы қызметкерлердің бірі жазыпты. Мұнда қауіпсіздік шараларының барлығы да сақталғанын көрдік. Бүгінгі таңда өңірдегі жедел жәрдем станциясында заманауи қондырғылармен жабдықталған 110 автокөлік бар. Олардың 70-ге жуығы облыс орталығында қызмет көрсетеді. Есенбек Санатұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.